Өнерге әркімнің ақ бар таласы. Тамыры тереңнен тартқан екі ел арасындағы достық қарым-қатынасты нығайту мен қазақ-қырғыз өнерін насихаттауда ұйымдастырылып отырған бұл алғашқы жоба. Кеш барысында екі ел өнерпаздары көрермендерді ақындар айтысымен, күй тартысымен, би жарысымен тамсандырды. Қандығымды қарытып қазақ-қырғыз өзімдей, басқа елде жоқшылар егіспадым келбеген, ешкімге намыс бербеген. Айта кетейік, Аманат Мюзик бірінші халықаралық конкурс фестиваліне 5-25 жас аралығындағы өнерпаздар қатысады. Бұл шараға еліміздің түкпір-түкпірінен ғана емес, алыс жақын шетелден келген талант иелері де бар. Азғантай ғана уақыттың ішінде елімізден және шет мемлекеттен 130 баланың бақ сынауға келуі, шынында да бұл біздің күтпеген жағдай деп айтсам да болады. Дәстүрлі өнерге әрине біздің жастарымыздың талпынысы жақсы деп айтуға болады. Біз демек бұны барынша насихаттауға және арғарты дамытуға күш салуымыз керек. Анаға арналған әндері осы жексенбі Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында опера әншісі Зарина Алтынбаева өзінің шығармашылық кешін өткізеді. Сонымен қатар театрдың осы жексенбі сенбі күндері ұсынатын репертуарларына назар аударайық. Сенбі күні, яғни 4-ші қараша күні Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театры «Қоштасқым келмейді» деген Александр Володиннің жақсы керемет спектаклін ұсынады. 5-ші қараша күні біздің мынау Буляковтың 30 ұлың болғанша деген спектакль қойылады. Ол жерде біздің театрымыздың майталмандары, үлкен аға апаларымыз, әкелеріміз ойнайды. Ол спектакльде өте қызыққа толы, сондай бір керемет осы қазақ халқына, жастарға үлгі өнеге тұтатындай үлкен бір керемет спектакльдердің бірі, оның режиссері біздің ағамыз Әубәкір Рахимов. Киносүйер қауымы құлақ қағыз. Қазір еліміздің барлық кинотеатрларында Тор 3 Рагнарёк фильмі өз көрсетілімін бастады. Бұл фантастикалық фильм көрермендерге ұнайды деген сенімдеміз. Азамат Әуесхан, Қанат Кигізбаев, Алматы телеарнасы.